тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы инфрақұрылымының тозу деңгейін орта есеппен жиырма пайызға төмендету жоспарланып отыр бұл жайында үкімет өткен жиында белгілі болды ұлттық экономика министрі әлібек қуантыровтың дерегінше жүз қырық бес мың шақырымнан астам инженерлік желі жөндеуді қажет етеді биыл бес мың шақырымы қолға алынбақ осыған байланысты тарифтерді кезең кезеңмен өзгерту жоспарланған энергетика министрі алмас адам сәтқалиев болса республиканың елу алты жылу электр станциясына техника аудит жүргізілгенін баяндады оның қорытындысы осы айдың аяғында белгілі болатынын жеткізді өңірлерде жүріп жатқан инфрақұрылымды жөндеу жұмыстары туралы жергілікті әкімдердің де есебі тыңдалды дегенмен премьер министр коммуналдық қызметтердің сапасына қатысты президенттің және халықтың тарапынан орынды сын естіп келеміз алдымыздағы жылыту маусымында өткен қыста орын алған төтенше жағдайларға жол бермеу керек сұраныс қатаң болмақ деді